Алаяқтар рәсімдеп тастаған кредиттер кешірілуі мүмкін. Қазір мемлекет пен екінші деңгейлі банктер бірлесіп заң жобасын дайындап жатыр. Қаржы нарығын реттеу агенттігінің төрайымы Мәдина Әбілқасымова сан соғып қалған адам полицияға арызданып тергеу басталғанын растаса, банк несе бойынша сыйақы мен айыппұлды есептетуді тоқтатады дейді. Сонымен қатар проблемалы кредиті барлар енді онлайн несие рәсімдей алмайды. Ал алаяқтықтың осындай түрімен полицейлер қалай күресіп жатыр? Толығырақ келесі сюжетте. Несиесін төлей алмай үстіне қосымша кредит алатындарға тыйым салынбақ. Қаржы нарығын реттеу агенттігінің төрайымы Мәдина Әбілқасымова кейбір азаматтар бір банктегі борышын өтеу үшін басқа қаржы ұйымынан қарыз алып жабуды әдетке айналдырғанын айтады. Сөйтіп тығырыққа тірелгендер көбейген. Енді оп-оңай онлайн кредит рәсімдегісі келетіндер қатаң тексерілмек екен. Уже проблемалық кредит туындаса, жаңа кредит беруге тыйым салуға осындай ұсыныс біз енгіздік. Onun sonumen onun borç yüklemesi өспейді. Ол біз өте маңызды мәселе деп санаймыз. Интернет алаяқтардың өзге азаматтың атына несие рәсімдеп алу мәселесі де көтерілді. Енді алданып қалғандар полицияға арызданып тергеу басталғанын растаса, банк несие бойынша сыйақы мен айыппұлды есептеуді тоқтатады. Қазір осы құжат мәжіліс қарауына ұсынылған. Қаржы нарығын реттеу агенттігінің басшысы, егер салымшы банктің ақпараттық қауіпсіздік талаптарын сақтамауына байланысты шоттағы ақшасынан айырылса, банк оның ақшасын қайтаруға міндетті болады дейді. Егер банктің ақпараттық қауіпсіздігі немесе ақпараттық жүйелері салымшының шотына ақша шешуге мүмкіндік берсе, яғни бұл жерде салымшының кінәсі жоқ. Біз заңнамалық деңгейде банкті шығынды қайтаруға міндеттеуді жоспарлап отырмыз. Аталған заң жобасы мәжіліске маусым айының соңына дейін енгізіледі. Ішкі істер министрлігі соңғы уақытта интернет алаяқтықтың белең алып бара жатқанын растап отыр. 2018 жылы 4000-нан астам факт болса, былтыр 20444 іс тіркелген. Қазір полицейлер алаяқтықтың осы түріне қарсы арнайы бағдарлама дайындап жұмыс істеп жатыр екен. Киберқылмысқа қарсы тұруға арналған ведомстволық бағдарлама бар. Мұнда банктерден және осы қылмыс жиі жасалатын микрокредиттік ұйымдардан қарыз алу кезінде биометриялық сәйкестендіру енгізілді. Сондай-ақ цифрлық даму министрлігімен бірлесіп, ауыстырылатын нөмірден түсетін қоңырауды бұғаттау мәселесі пысықталды. 2023 жылдың 3 айында осындай 15 миллион қоңырау бұғатталды. Сонымен қатар Қазақстанда жаңа екі банк пайда болатыны белгілі болды. Екі микроқаржы ұйымы екінші деңгейлі банкке айналуға өтінім білдіріпті. Олардың портфельдері мен капиталдары банк ретінде құрылуы үшін жеткілікті екен. Енді қаржы нарығын реттеу агенттігі жаңа банктерді ашуға қойылатын талаптарды жеңілдету үшін банк жүйесі туралы заңнамаға түзетулер дайындап жатыр. Осы құжат қабылданған соң екінші деңгейлі банк ашуға ниет білдіретіндер саны көбеюі мүмкін. Өмір Серікбекұлы, Нұрлан Өтегенов, Ринат Өтеев, Алматы телеарнасы, Астана.